Жұмысын істетіп, жалақы төлеуден жалтарып жүргендерді қызылордалық прокурорлар тәртіпке салды. 8000-нан астам жұмысшыға жалақы қарызы төленді. Аймақтағы 31 мекеменің қызметкері жылдар бойы қордаланып қалған 781 миллион теңге көлеміндегі еңбекақыларын алды. Десе де өңірде еңбек пұлды төлеуге құлықсыздар әлі де бар. Алдағы уақытта басқалардың да еңбекақысы берілетін болады, ол үшін тиісті шаралар қолданылуда. Жалақы қарыздары бар мекемелерді әкімшілік жауапкершілікке тартылу, егер қасақана бірнеше рет жалақы қарыздарын төлемеу жағдайлары анықталса, қылмыстық жауапкершілікке тартылу, одан бөлек олардан сот арқылы мәжбүрлеп өндіру шаралары жүргізіледі.